Бұл жерде бізде келтіру формуласы болып тұр. Пи болған кезде біздің функциямыз ауыспайтын еді. Сонда бізде синус 3x болады. 2 синус 3x. Енді мына жерде біз таңбасын анықтай салайық. Пи дегеніміз ол бізде мына жерде орналасқан ғой. Плюс болса былай кетеді да. Ал бұл жерде синустың таңбасы бізде минус. Сондықтан минус алдына шығады. Былай болып тұр. Енді синус 3x-ымызды қалдырамыз да, минус 2-ні арғы жаққа бөліп жібереміз. Бізде айнымалының алдындағы коэффициент минус болғандықтан таңбамызда былай өзгереді. Керісінше, түбірасты 3 бөлінген 2 алдында минусы бар. Енді бірлік шеңберімізді сызайық. Минус түбірасты 3 бөлінген 2 синус толымның астында орналасқан нүктелеріміз боялады. Синусымыз үлкен болып тұрғандықтан үсті боялады. Шеңберінде сыртын бояп қоямыз. Енді бізге 0 градусымыз керек, сосын шеңбердің бағытын салып қояйық. Мәндерін анықтаймыз. 0 градустан ұстаймыз да, былай біз астаға ары кеттік. Астаға ары кетсек 0 градустың бізде теріс градустар болады. Сонда бұл жерде бізде түбірасты 3 бөлінген 2 синусты 60 градусқа тең ғой. Минус 60 градус деп жазамыз. Енді үстіге көтеріліп 0 градустан үстіге кетіп бара жатырмыз. Былай кеттік, мына жерде 90 градус болды. Былай кеттік, бізде мына жақта пи болды, 180 градус. Пи деп жазып қояйық. Енді мына нүктеге жету үшін мына пиға қанша жетіспей тұр? 60 градус жетіспей тұр. Сондықтан пи қосылған пи бөлінген 3 дейміз де анықтаймыз. Ортақ бөлім 3. 3-тен барады да 3 пи қосылған пи 4 пи. Сонда 4 пи бөлінген 3. Бағыт бойынша қарасақ бірінші жауап, екінші жауап. Аргументі 3x жазып қояйық. Тиісті тік жақша болады. Минус пи бөлінген 3 қосылған 2 пи. 4 пи бөлінген 3 қосылған 2 пи n болады. X-ті қалдырамыз да 3 арғы жаққа бөлініп барады. Сонда минус пи бөлінген 9 қосылған 2 пи n бөлінген 3. Сосын 4 пи бөлінген 9 болады қосылған 2 пи n бөлінген 3. Болды. Сонда біздің жауабымыз қай жерде орналасқан? Бірінші жауап болып тұр. Бірінші жауап болып тұр, бірақ мына жерде бізде 3 емес, 9 болады.